Сәлем, достар, сәлем баршаңызға. 10 күндік результаты бар. Бегония гүліміздің түйнекті бегония, клубневая бегония деп қояды. Мен сіздерге 10 күндік тамырын көрсетейін дедім. Негізінен судан алғаныма біраз уақыт болды. Содан кейін тамыры осындай болып құрғап қалды. Қараңыздар. Міне, мына жақта да міне мынандай жасыл-жасыл түйнектер, шығайын деп тұр тамыр деген сөз. Негізі мынаумен барлығы суда бірге батып тұрған болған. Бұл біріншісі. Мынау екіншісінің тамыры. Енді қараңыздар, сындырып алдым міне. Және бұл бүйтіп гүлдеп тұр екен. Енді бір эксперимент болсын, іштен кетпейді деп мынандай үш құмыра дайындап қойдым магазинске. Осы үш құмыраға осы үшеуін отырғызатын болам. Екеуі тамырлаған, а біреуі тамырламаған. Бұл да маған эксперимент болайын деп тұр. Ауылдың топырағына қазір екіге бөлсек, соның бір бөлшегіне осы тең жартысына топырақ саламыз. Үстіне гүлдерді орнатып, тағы топырақ салатын боламыз. Міне қыздар, который мынау тамырлаған, мен мына жерінен сындырып алғанды осындайға шовка отырғыздық. Және мынау гүлдеп тұрған тамырламағанды осылай. Қазір бұлардың бәрін суаратын боламын. Мен мынау бір жаққа қарай қисайып кетті. Соны тіреп қойдым. Сөйтіп суарып алып, тіреп қоямын. Бегония гүлінің негізі тамырлауын әлі де көп күтсеңіздер болады. Тез тамырлайды. Прозрачный затқа салсаңыздар тез тамырлайды. Яғни банка, стакан прозрачный. 10 күндік результат сіздерге көрсеткен тамырым. Судан алып сразу көрсетуім керек еді. Шыққан болды. Міне қыздар, бегония гүлін отырғызу, тамырлату оңай. Тез результат береді. Бірақ та осы гүлдер ары қарай жақсы алып кетсін десеңіздер, тиіспейсіздер. Осы аптасына бір рет, екі рет, либо үш рет құрғауына. Налар тез құрғайды, кішкентай құмыра болғандықтан. Аптасына үш рет суарып көремін, иншаллах. Енді ол аптасына үш рет дегеніміз үш күнде бір болып есептеледі. Үш күнде егер құрғап жатса. Енді суда тұрса да ол тамыры шіріп кетпейді ғой. Сондықтан мына жақтан барлығында астында тесігі бар. Өте кішкентай құмыраға су застой болып қалмайды. Сол үшін үш күнде бір суара беріңіздер. Тез результат беру үшін және де орнынан қозғамаңыздар. Вообще былай айналдырып болсын, алып, салып, мынау қайтадан топырағынан ажырап, былай түсіп қалмайтындай халде болу керек. Бір орында тұру керек. Осы жерден ғана шприцмен құясыздар ма? Егер мынандай кішкентай горшок болып жатса, енді мен шприцмен құйып көремін. Себебі бұны орнынан қозғалмай, қалай бар осылай қойып қоямын. Енді разница жоқ, шығыс жақта, батыс жақта терезеге қандай терезе қойсаңыздар да бола береді. Сосын күнде брызгететіп отырыңыздар суды. Етпесеңіздер де ештеңке етпейді. Енді пульверизатор жоқ кісілер де бар ғой, сол үшін брызгетпей ақ қойыңыздар, үлкен горшокке ауыстырмайынша. Осымен бегония гүлін отырғызу процесі аяқталып, келесі видеода кездескенше қош саламатта болыңыздар, қолдауларыңыздың барлығын көрсете өтіңіздер.